Еліміздің басты ақпараттық арнасы жұмысын жалғастырады. Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Батыс Қазақстан облысында мал шаруашылығын дамытуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар өз жемісін беріп келеді. Төрт түліктің қарасы артып, нәтижесінде ет экспорты да ұлғайды. Өткен жылы Орал өңірінен 1736 тонна сиыр және 505 тонна қой еті шетелге шығарылса, биыл да сол межеден кем түспеу көзделген. Осы өңірден әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Сырым ауданына қарасты Туғанас ауылының тұрғыны Берік Айтақашев ырыздығын жерден іздеген шаруаның бірі. Ертеректе егін егумен айналысқан ол қуаңшылық қайталана бергесін бүгінде төрт түлікке бір жола дейін қойған. Алтын асық құлан бағдарламалары бойынша несие алып, мал тұқымын асылдандырып келеді. Бұрын малды сату үшін Атырау, Ақтау асып, апталап, айлап жүретін едік. Енді өнімді өткізуде еш кедергі жоқ, дейді қожалық жетекшісі. Керемет мәскемен салып қойды. Былтыр біздің жазда көбілемі жұмыс едік қоймен. Қозы тапсырдық, қозыға тапсырған ақшамыз алдық, оның үстінен 1000 жарым теңгеге субсидиялық және жас баланы тапсырған үшін. Қайғай малды алып отырған да, сиырды, жылқыңды да бәрін алатын проблем жоқ енді малды тапсыруға. Қой етіне сұраныс былтыр жазда Иранға ет экспорттаудың ветеринарлық талаптары бекітілген соң бастау алды. Өткен жылы Чапаев ауылы мен Орал қаласындағы екі ет комбинаты парсы еліне 500 тонна жуық қой етін жөнелткен. Кәсіпорында қойлардың халал сойылуынан бастап аурудан ада болуы, еттің мұздатылуы қатаң тексеріледі. Қазір де енді біздер Иран елімен жұмыс жасап жатырмыз. Иран еліне қой етін экспорттаудамыз. Мына жұмысшылардың бәрі ветеринарлық талаптарға сай жұмыс жасайды және бұл кісілердің арнайы істерінде киімдері, өздерінің құрал жабдықтары жарты сағат сайын зарарсыздандырып отырылады. Ирандықтар ет саудасын биыл да қыздырмақ. Бүгінде тиісті келісімдердің мерзімі ұзартылған. Барлық ветеринарлық тазалық талаптарына сай келумен қатар оралдық еттің дәмі де ирандықтарға ұнаған сыңайлы. Экологиялық таза алқаптарда жайылған мал етін ресейліктер мен армяндар да жоғары бағалап отырған көрінеді. Мүйізді ірі қараның еті 590 тонна осы үш айдың ішінде экспортталды. Соның ішінде экспортталғаны 423 тонна Армения мемлекетіне, 25 тонна Ресей мемлекетіне, сондай ақ қой еті ағымдағы жылдың 1 сәуірінде жағдай бойынша 143 тонна экспортталды, соның ішінде 108 тоннасы Иран мемлекетіне. Ет экспортын ұлғайтуға Орал өңірінің әлеуеті жеткілікті, дейді мамандар. Облыста зеңгі баба тұқымы 550 мыңға жетсе, қой ешкінің саны 1 миллион 100 мыңнан асқан. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, хабар 24. Оңтүстік Қазақстан облысының Мақтарал ауданында көктемгі 40 қабат дақылын жинау науқаны басталды. Қазірдің өзінде егістік алқаптардан алғашқы өнім алынып, еліміздің батыс өңірлеріне жөнелтіліп жатыр. Жалпы биыл Мақтарал ауданында 1073 гектар жерге көгөніс егілген. Оның 900 гектары 40 қабат, 90 гектары қызанақ, 20 гектары қияр болса, қалған 35 гектарына болгар бұрышы себілген. Айта кетейік, өткен жылы өңір диқандары 912 гектар алқапқа көгөніс егіп, одан 94440 тонна өнім алған болатын. Мәселен, былтыр жүзім 41 гектар жерге егілсе, биылға ауқымы 73 гектар. Сол сияқты ерте пісетін қарбызда былтыр 2317 гектар алқапқа егілсе, биыл 4417 гектарға ұлғайды. Жалпы өткен жылмен салыстырғанда биыл көгөніс көлемі 160 гектарға көп егілген. Оған мақта танаптарын қысқартып, егіс алқаптарын әртараптандырудың арқасында қол жеткіздік, дейді мамандар. Бау бақша жүзім егудің негізгі себептері мына мақта дақылдарын азайтып, соның есебінен өнімді көп алу жоспарланып отыр. Өзімнің шаруашылығымда 2 гектар 40 қабат капуста бар осындай. Құдай қаласа енді осын жинап бастадық. Осы мынау бірінші фура Атырауға клиенттер алып баратыр. Бағасы 90 теңгеден. Бұйырған көреміз. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының Сирия жөніндегі арнайы өкілі Стефан де Мистура химиялық қаруға тыйым салу ұйымынан Думадағы оқиғаны тергеуді тездетуді сұрады. Бұл ұсынысын Стефан де Мистура Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавровпен кездесуінде айтты. Себебі ресми Мәскеу бұл шаһарда химиялық шабуылдың болмағанын мәлімдеп, тергеудің оны дәлелдеу керектігін жеткізген еді. Сондай-ақ арнайы өкіл АқШ пен оның одақтастарының Сирия аумағын зымыранмен атқылауын сынға алды. Оның айтуынша, мұндай әрекет бейбіт процеске кедергі келтіреді. Қазір біздің бәрімізге Сириядағы дағдарыстың саяси жолмен шешіліп, халықаралық шиелен сауданына айналмауы маңызды. Сирияда халықаралық қауымдастықта осыны қалайды. Мен Ресейдің саяси процесті одан әрі жалғастырмақ ниетін дұрыс деп санаймын.
Еске сала кетсек, химиялық қаруға тыйым салу ұйымының мамандары Дамаске өткен аптада барған, бірақ қауіпсіздікке байланысты думадағы тергеуді кейінге шегеруге мәжбүр болды. Жамбыл облысындағы Отар гарнизонының Мәтібұлақ әскери алаңында Қазақстан Республикасы қарулы күштері күніне арналған әскери шеруге дайындық жүргізіліп жатыр. Бұл оқу жаттығуға еліміздің барлық әскери құрылымдарынан ең таңдаулы 2000 сарбаз жиналған. Сондай-ақ әскери шеруде 100-ге тарта құрлықтық техника, ұшақ пен тікұшақтар арқылы әуеден жасалатын шабуылдар көрсетіледі. Қазір қолбасшылар қарсыласқа шапшаң шабуыл жасау, қару-жарақ пен сарбаздардың әскери сап түзеу дайындығын пысықтап жатыр. Шеруге дайындық сәуір айының басында басталған. Қазір жауынгерлер күнделікті 3 мезгіл атыс қаруын дайындау, нысана көздеу және салтанатты саппен жүрудегі шеберліктерін шыңдап жатыр. Менің ойымша дайындық өте жоғарғы деңгейде өтуде. Барлық жауынгерлер барлық ынталарымен осындай парадқа қатысу үшін өздерінің патриоттық сезімдерімен жоғарғы тәрбиеде өткізіп жатырмыз. Ал Өскеменде ұлттық ұланның шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 3 әскери бөлімнің тілшілері жергілікті арна тынысымен танысты. Осылайша сала мамандарымен тәжірибе алмасты. Қалам мен қаруды қатар ұстаған әскери тілшілердің де тірлігі оңай емес. Десе де олар қауырт қызметті азаматтық журналистикаға алмастыруға асықпаймыз дейді. Ұлттық ұлан журналистері жаңалықтар студиясында болып, режиссер, диктор, оператор және басқа да жауапты мамандардың жұмысын көрді. Сөйтіп мұндағы істерді әскердегі әріптестерімізде атқарып көрді. Ұлттық ұланда қызмет етіп жүрген офицерлеріміз отанды ақпарат майданында да қорғауға әрдайым әзір. Бүгін міне бұқаралық ақпарат құралдарымен болып жатқан оқу әдістемелік жиын аясында әскери тілшілеріміз жалпы бұқаралық ақпарат құралдарының жаңалықтың қалай жасалатынын етіне танысып жатыр. Жалпы біздің әскери тілшілеріміз Ұлттық ұланның Қалқан газеті Бүркіт журналында баспаларда әрдайым репортаждар мен мақалалар дайындалып жүрген білікті мамандар. Бүгін дүниежүзілік шығармашылық және инновация күні. Бұл күнді атап өту әлемде 2002 жылдан бері қолға алына бастаған. Бірақ араға жылдар салып, тек 2017 жылдың 21 сәуірінде Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының қарарымен дүниежүзілік шығармашылық және инновация күні деп бекітілді. Жалпы халықаралық ұйымның баяндамасына сүйенсек, инновация 21 ғасырда әлем халқына зор мүмкіндік әкелді. Өйткені ол экономиканың қарқындап дамуына жағдай жасады, кедейшілік пен күресте ықпалды болды. Ал шығармашылық пен мәдениет қоғамның әлеуметтік дамуы мен өзара түсінісуіне жол ашады. Сондықтан Біріккен Ұлттар Ұйымы инновация мен шығармашылықтың әлемнің тұрақты дамуы үшін маңызды екенін алға тартады. Қазақстанда инновацияға ерекше көңіл бөліп келеді. Бұл бағыт Қазақстан 2050 стратегиясында айшықталған. Ташкентте бейнелеу және қолданбалы өнер фестивалі өтті. Көрмеде шығыстың қайталанбас қолөнері мен халықтық және заманауи сәндік бұйымдар қойылған. Дәстүрлі шарада жастарға белгілі суретшілер мен дизайнерлер шеберлік сабағын жүргізді. Фестивальға жалпы Өзбекстанның 14 облысынан 100-ден шебер қатысты. Онда қол өнерден бастап ағаштан жасалған бұйымдар, бейнелеу мен кескіндеме, шығармашылық композиция және қолданбалы өнер коллекциялары қойылды. Дәстүрлі шара аясында түрлі бағыттағы көрмелер мен ұлттық киімдер дефилесі және концерттер ұйымдастырылды. Бізге мысалан ешқандай аспап үскіне керегі жоқ. Бізге бұйым жасауда ешқандай құрал сайманның қажеті жоқ. Бес саусақтың өзі таптырмас аспап. Топырақтың өзі алтын. Одан жасалған бұйымдарда алтыннан кем болмайды. Бұлардың барлығы ата бабадан мұра болып келе жатқан дүниелер. Ұлттық құндылықтарымызды көрсететін бұйымдар. Ташкенттегі дизайн колледжінің тәлімгерлері бұл фестивалға ерекше дайындықпен келіпті. Қолының қиюы бар ұстаздан тәлім алып жүрген шәкірттер ағаш бұталарына өздері жасаған ірілі ұсақты қыш құмыраларын ілген. Құмыраны жасаған кезде көбіне сыртқы келбетіне мән береміз. Оның аузын жіңішке және ұзын етіп шығару үшін көп еңбек ету керек. Егер сыртқы пішінін өзгерткіңіз келсе, бастапқы нобайын дұрыс жасау керек. Сонда құнды дүние шығады. Фестивальға Ташкенттегі мектеп оқушылары да қатысып, сүйікті қалалары мен отан тақырыбында әртүрлі суреттер салды. Шеберлер көрмені тамашалай келген жұртқа ұсталық өнердің қыр-сырын көрсетіп, тіпті кейбірінің мүсінін жасады.
Шығарманы орындамас бұрын оның нобайын қағазға сызып аламыз. Сосын сол композицияға қарап, жіптерді дайындап қажетті құралдармен тоқимыз. Жәрменкеде көпшілік ұлттық қолөнермен қатар қазіргі заманғы өнермен театр синтезін көруге мүмкіндік алды. Яғни жаңа өнер иелері әртүрлі ырғақта билеп жүріп, бояуларды шашу арқылы сурет салады. Бояулар айқыш-ұйқыш шашылса да, оның көркі еріксіз көздің жауын алады. Жалпы фестивальді өзбекстандықтардың атадан балаға мұра болып жалғасып келе жатқан қайталанбас ұлттық өнері дәріптелді. Қанат Жүнісбеков, Зафар Халил, Өзбекстан, Хабар 24. Ұлт тарихындағы Орбұлақ шайқасы, ұлы жеңістің ақиқаты және маңызы. Оңтүстік Қазақстан облысында бүгін осы тақырыпта халықаралық ғылыми конференция өтті. Жиынға Орталық Азия мен Еуропадан келген ғалымдар қатысты. Орбұлақ шайқасының Қазақ мемлекетінің тұтастығын сақтауда айрықша орын алады дейді олар. Орбұлақ шайқасы Қазақ халқының жоңғар шапқыншылығына қарсы ұзаққа созылған азаттық соғыстарының бірі. Тарихи деректерге сүйенсек, қазақ сарбаздары жоңғардың 50 мың жауынгерін Орбұлақ тұсында тоқтатып, 10 мыңының көзін жойған. Бұл кескілескен ұрыс, ерлік пен қаһармандықтың және отаншылдықтың үлгісі. Ойратпен болған қанды қырғында қазақ халқы азаттық жолында күресті. Тарих куә, қазақтың басынан қаншама теперіш көрген, сол теперіштен рухтың арқасында жеңген. Мына сондай рух беретін біздің көтерілісті осы шайқастардың ішіндегі ең мықтысы осы есептеледі. Бұл шайқастың маңыздылығы неде? Бұл жерде әскердің санын көптігін емес, әскердің соғыс өнерінің тактикасын жақсы меңгеруінен де көрінеді деген сөз. Ертіс өңірінде өнердің биік шыңына қанат қаққан жас өнерпаздарға қолдау көрсетілді. Жұлдыздар шеруі деп аталған қорытынды концерт музыкалық колледж және мектеп-интернатының қабырғасында өтті. Сахна төріне түрлі байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болған талантты жастар шықты. Биылғы жылы аталған оқу ордасының тәрбиеленушілері 19 халықаралық байқаудан 66 жүлдемен оралған. 100-ден астам оқушы республикалық байқауларда топ жарды. Жас музыканттар еліміздің көптеген қалаларында, Грузия және Ресей мемлекеттерінде табысты өнер көрсеткен. Маған конкурс өте қатынады. Конкурс өте жоғары дәрежеде өтілді. Көптеген балалар және әртүрлі қалалардан келді. Алдымғы мақсаттарым өз өнерімді келешекте дамыту, өз техникамды ұлғайту және келешекте мұғалім болу. Бір жыл бұрын шығармаларымызды алып дайындап, міне, соны осы жақында сол Алматы қаласында өткен үлкен 6-шы республикалық байқауда барып, қатысып, сол байқаудан балаларымыз жүлделі орындармен қайтып оралды. Соларды құттықтау шарасы өтіп жатыр. Бұл балалар енді, бұл балаларға қатты стимул сияқты ғой енді. Түркіменбасы қаласында футзалдан Маңғыстау облысының құрамасы мен Балқан уәлаятының деңізші командасы арасында достық кездесу өтті. Шекаралас жатқан қос аймақтың спортшылары алғаш рет кездесті. Матчтың алғашқы минутында маңғыстаулық футболшылар есеп ашып, бірінші тайм түркмен спортшыларының жеңілісімен аяқталды. Ойынның екінші кезеңінде деңізші жігіттері қарсылас қақпасына қатарынан 2 гол салып, есепті теңестірді. Нәтижесінде екі мемлекет арасында өткен достық кездесу 3-3 есебімен тең аяқталды. Ойын жақсы өтті, үлкен дәрежеде. Қарсыластарымыз жаман емес, команда жақсы, өте жақсы дайындалған, ауызбіршіліктер де жақсы. Көрініп тұр, профессиональный команда екен жоғары деңгейде. Осы Түркменстан Республикасының жоғарғы лигасында ойнап жүрген команда екен. Оны алдынан естіп келдік, бізде осы дайындалып соған. Бүгін және ертең еліміздің бірқатар аймақтарында жаңбыр жауады. Мамандардың айтуынша, бұл атмосфералық фронттардың Ресейден Қазақстан аумағына өтуімен байланысты. Жауын шашын алдымен еліміздің батыс өңірінде басталып, кейін шығысқа ойысады. Оңтүстікте жауынмен қатар найзағай ойнап, жел күшейеді. Ал солтүстік аймақтарда қарарлас жаңбыр жауып, қалың тұман түседі дейді синоптиктер. Алдағы тәулікте 21 сәуірде Астана қаласында күндіз жаңбыр күтіледі. Ауаның температурасы түнде 6-8 градус жылыны көрсетсе, күндіз 15-17 градус жылыны құрайды. 22 сәуірде Астана қаласында кей уақытта жаңбыр жауады, екпінді жел күтіледі. Және де ауаның температурасы түнде 8-10 градус жылыны көрсетсе, күндіз 13-15 градус жылыны көрсетеді.
Ардақты көрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыз қосылып болсын, эфирде қайта жүздескенше.